Бадарлама облыстық клиникалық аурухананың қолдауымен шығады. Облыстық клиникалық аурухана. Сіздің саулығыңыз біздің жетістігіміз. Хиджама қарапайым тілмен айтқанда қан алдыру. Бұл дәстүрлі медицинаның қандай ауруға емі бар? Бұл сұрақтардың жауабын білу үшін біз арнайы осы медицина орталығына келдік. Таныс болыңыздар. Бүгін Аманбол бағдарламасының қонағы Ролан Дөненбаев қалалық емшісі және де осы хиджама әдісін жасайтын білікті қаладағы мамандардың бірі. Ролан Дөненбаев, саламатсыз ба? Саламатсыздар. Қымбатты көрермендер, біз бүгін осы сұхбат барысында жалпы хиджама жасау әдісін білікті маман бізге көрсетіп береді және де бұның қандай ауруға пайдасы бар екенін толығырақ түсіндіріп береді. Ролан мырза, айтыңызшы, ең бірінші сұрақ, бұл хиджама әдісі дегеніміз не? Соны қарапайым тілмен түсіндіре кетсеңіз бізге. Хиджама бұл денеден арам қандарды шығару арқылы жасалатын арнайы приборлар арқылы жасаймыз. Банкімен денеден капиллярдан қан шығарамыз. Арам қанмен қоса денеден тұздар шығады, суық алынады, қан айналымы жақсарады. Бұл әдіс өте пайдалы. Қазіргі таңда өте қарқынды дамып келе жатқан әдістердің бір түрі деп айтсақ болады хиджаманың. Рахмет, хиджама туралы толығырақ түсіндіріп кеттіңіз. Ал енді қазір байқағанымыз, алдыңызға пациентіңіз келді. Бұл кісі қандай шағыммен келген және де бізге осы хиджама жасау процедурасын басын бастап көрсетіп берсеңіз түсіндіріп. Бүгінгі бізге келген пациент бас ауруымен шағымданып келді. Біз ол кісіні тексеріп және хиджама керектігін анықтадық. Бұл кісіге бүгінгі жасалатын әдіс арқа тұсынан бастаймыз. Арқа тұс желкеден, иық тұстарынан қан алып, құдай қаласа қан айналымы жақсарады бұдан. Бірінші сеанс бүгінгі арқада істеледі, келесі сеанс аяқ пен басынан алынады, одан кейінгі сеанстар кеуде, жүрек тұс, бауыр тұстарына қойылып жатады. Пациент келді, тексердік және хиджама керектігін анықтағаннан кейін пациент жатады және приборлардың бәрін былай алып, жаңа мынандай банкілер болады арнайы. Әр кісінің өзінің жеке банкісі болу керек, мынандай артық заттарын тастай салсақ та болады. Новый вакуумный банка дейді. Осыларды аламыз, бәрін стерилдейміз. Артық заттар стерилдеп, қолымызды тазалап аламыз алдымен, спиртпен. Приборларды да өте таза істемесең қауіпті. Бұл антисептик себу керек. Арқасына себеміз қазір. Өте таза істеу керек бұл әдісті. Қанмен жұмыс істеу деген өте қауіпті, сол үшін тазалықты өте талап етеді біздің жұмыс. Мұны қазіргі қойылатын зонаның барлығын антисептик себіп тазалап аламыз. Арқасы тазаланды. Енді желкеден бастап банкілерді қоя бастаймыз. Бұл мынау басқа баратын каналдарды ашады. Мына жердегі мынау қан тамырларын босатып, ұйыған қандардың бәрін кетіреді. Мынау омыртқа тұсында осылай қоямыз. Осылай бір қойып аламыз. Арқадан алған өте пайдалы, барлық кісіге ауру болсын болмасын арқадан алу керек пері өте. Неліктен бірінші арқадан бастайсыз? Себебі арқада өте үлкен лимфатический застой болады. Жиналып тұратын мына зонада мен қазір қойып шықтым. Осы зоналарда застой болады. Ол лимфа застойын осы хиджам арқылы кетіріп алу керек. Егер басқа зонаға қойсақ, осы лимфа застой басқа зонаға көшіп кетпес үшін осыны тұрған жерінен шығарып алуымыз керек. Барлық заттар одноразовый болу керек, стерилденген болу керек. Лезвиені пелекспен тазалап аламыз.
Енді бастап қан шығару үшін кішкене-кішкене денеге тіріктер түсу керек. Тілген кезде денеде шырам қалмайды. Қатты кессеңіз шырам алып кетуі мүмкін. Өте жай кесу керек. Arkadan alganda köp kişiler уже осы бір сеанстың өзінен өзінің жазылып кеткенін айтып жатады. Бізде негізі 3 сеанс, 4 сеанс келіңіздер, толық курсын қабылдаңыздар деп айтып жатамыз, бірақ соның өзінде осы бір сеанстың өзінен жазылып кетіп жатады. Даже өзіміз таң қалып қаламыз кейде. Кейін бір 6 ай, 1 жылда келет кісілер бір сеанс етпей, неге келмей қойдың десек, жазылып кеттім бір сеанстан деп айтып жатады. Қуантарлық жағдай оның бәрі, бірақ енді толық курсын алғанға не жетсін. Қол мен дененің бәрін тазалап. Негізі толық курсын алу керек, иә? Иә, негізгі ереже бойынша толық курсын алса, адам хиджамаға ағзасы не тәуелді болмайды. Тек бір сеанс алдырып, тек бір зонадан алдыра берген бұл тәуелділік шақырады. Сол үшін біздің методика, яғни тәуелділік шақырмайтын методика, барлық дененің барлық нүктелерінен алу керек, тек бір жерден ала беруге болмайды. Мысалға бүгін арқадан алдық, келесіде аяқтан аламыз деген сияқты. Одан кейін бастан аламыз. Енді бұл кісінің жағдайында, бұл кісінің ауруында кемінде қанша грамм қан шығу керек бұл кісіден денесіне? Мен сондай бір арнайы қанша грамм қан болу керек деген? Ондай бізде максималды түрде 400-500 грамм ориентир ұстаймыз, әр кісіден негізі бойына, салмағына да қаралады. Мұны көрдіңіздер ме, мына кісінің арқасында қан айналым нашарлап кеткен. Негізі қойылған кезде бірден қан толып кету керек. Мысалға мына жақта қойдым мен, мына жақта кесіп атқан кезде уже мына жақ толып ату керек. Негізі қаны сұйық кісілердікі. Мен қазір барлығын қойдым, қан әлі шыға алмай қиналып жатыр. Қан айналымы өте нашарлап кеткен. Мына точкадан мүлдем шықпай жатыр десек те болады. Нашар қаны тұз басқан, яғни лимфатический застой тұр арқада. Осы қазір хижамадан сәл бір 10-15 минутта ашылады мынау. Қан тамырларының бәрі, жолдарының бәрі, банкілерінің бәрі толу керек. Енді сұрағымдармен қарай жалғастырсам, жалпы осы хижама әдісі қандай ауруларды емдеу үшін қолданылады? Қан айналым жақсарады мынау. Капилляр дейді, қыл тамырларының бәрі, жолдары ашылғаннан кейін қан айналым жақсарып, адамның ағзасы қалыпты жағдайға түседі. Егер аурулар болса, бас ауруы, қан қысымы сияқты аурулар болса, ол бірден әсерін алып, айыға бастайды бұл аурудан. Мұны енді кішкене күту керек. Қойдым барлық нүктелерге. Жалпы процедура барысы қанша уақыт алады? Процедура бір 40-50 минут, ары кетсе бір сағаттай. Көп кісілер, біздің жақындарымыз, менің өзім тіптен осы көзім ауырғаны, осы арнайы нүктелер бар баста, сол жерлерге қойып арқылы, мысалы көзім жақсарды, мысалы көп таныс кісілер, бізге келетін пациенттер айтады, көзімнің ашылып кеткенін, зрениесінің жақсы көріп кеткенін, құлағым ашылып жатыр деп көп кісілер айтып жатады. Мысалға мына нүктелер бар, мына жерге өзі бастың артында екі нүкте бар, осы жерге қойған кезде мына құлақ тұсындағы мынау тамырлардың бәрі ашылады, басқа баратын капилляр, мына жердің бәрі, әсіресе осы арам қан жиналатын нүктелер осылар. Осының бәрі тазаланған кезде мына құлаққа баратын жолдар, қан тамырларының жолдарының бәрі ашылады. Ары қарай көзге қарай баратын алдыңғы жақтан самай тұстан қоямыз ол кезде. Ол кезде уже зрениесі жақсара бастайды адамның. Кәдімгі көзім ашылып кетті деп қуанып отырады. Ана водительдер әсіресе бірден байқайды. Ана жолда жүретіндер көзінің бүйтіп ашылып кеткенін звондап кейіннен дейді. Олан мырза, олан балам немесе көзім жақсы болып кетті деп звондап қуанып жатады, біз де қуанып қаламыз ондай кездерде. Мына пациенттің арқасында банктер бір 10 минуттай тұрды, 10-15 минуттай ары кетсе. Мінекей ұйыған арам қандардың түрі осындай жабысқақ келеді, қою болады, түсі де бір көп кісілерде өте қара шығады. Бұл кісінікі кішкене қызғыштау екен. Көп кісілердікі ана ескіріп кетсе, егер қан қап қаралып шығады.
өте қойы болады. Халық арасында ласқан деп айтады, енді біз енді ласқан деп ондай термин қолданбаймыз, мына резервный кровь дейді. Запастағы арқадағы, яғни бар өзі көп тұра бергенде өзі ескіре бастайды. Оқандар бұны тазартып тұрған өте пайдалы. Бұл қан шыққасын, бұның орнына енді ағза жаңа қан жаратады. Таза қан келеді. Көп қойсаңыз да зиян болып кетеді. Арқада банка көп тұрса, тамырлардың бәрі жыртылып кетеді былайша айтқанда. Сол үшін ұзақ қоюға да болмайды. Бір шамамен қарап отырамыз біз, 10-15 минут ары кетсе одан асыруға болмайды. Және де тағы бір сұрағым, көбіне осы хиджаманы арам қанды шығару керек деп халықтың арасында осындай алып қашпа сөздер бар. Сондықтан бұл емдеу тәсілін жалпы хиджама жасайтындардың басым бөлігі ер кісілер дейді. Бұл қаншалықты рас? Жалпы сізге осы хиджама жасау үшін келетіндердің басым бөлігі ерлер ме, жоқ әлде әйелдер ме? Олар көбіне қандай шағыммен келеді сізге? Ерлер жасау керек дейді хиджаманы. Ол енді жансақ пікір деп ойлаймын, өйткені бізге көп келушілердің саны еркектерден әйелдер көп келеді десек те қателеспеймін. Себебі әйелдер де ауырады, ол кісілерінде де адам пенде болғаннан кейін басы дауру, давлениесі болу, буын ауруы сияқты нәзік жандыларымыз да көп келеді бізге. Оларға да жасаймыз. Тек еркектер жасау керек, әйелдерге хиджама жасап қажет емес деген пікір жансақ пікір деп ойлаймын. Көбінесе бізге қан қысымы жоғарыланып, давлениемен келеді, яғни артериальный давление. Басым ауырады дейді, гайморитпен келеді. Гайморитте де арнайы нүктелері бар. Грыжамен, тізесі ауруы, протрузиямен келеді. Көп барлық аурулармен келеді. Оны егер көмектесетін ауру түрлері болса айтамыз, көмектеседі деп. Егер көмектеспейтін түрлері болса, біз айтамыз, хиджама сізге көмектеспейді, басқа әдістерін қолданыңыз деп. Хиджама оразаны бұзбайды, бірақ имам кісілер, жаңағы ауызы берік кісілер өзі зорға ауызын бекітіп жүргенде, тем более хиджама алдырып қиналып қалмасын деген мақсатта сақтандырады хиджамадан. Ал бірақ ауызды бұзбайды, оразаны бұзбайды. Именно осы оразаны көздеп келетін кісілеріміз де бар. Ораза кезде жақсы әсер етеді деп, осы ораза кезде туырлап қан алдыратын кісілеріміз де бар. Именно ауызы берік и еще хиджама істетеді. Пациентімізге қазір ғана хиджама процедурасын жасап біттік. Енді халыңыз қалай? Я шынымен де. Қазір енді сізден денеңізден былайша айтқанда артық қандарды, арам қандарды алдық, көрдік соның барлығын. Процедурадан кейінгі қазір жағдайыңыз қалай енді? Қазір жағдайым жақсы. Мені бас ауру мазалап келген. Жегілерім тартылып. Қазір Құдайға шүкір жақсы. Балаларымызға үлкен рахмет. Қымбатты көрермендер, бүгінге осы, біз осы жалпы бағдарлама барысында сіздерге барынша хиджама әдісінің пайдасы, жалпы бұл процедура қалай жасалады, қандай ауру кезінде қолданылады, сол туралы толығырақ айтып бердік. Бүгінге айтарымыз осы, келесі аптада жүздескенше, алда медицина жаңалықтары. Шымкентте 20 жастағы азамат 10 метрлік өрмелеу қабырғасынан құлады. Алдын ала мәлімет бойынша ол аттракционның 5-ші метрінде теңселіп бастаған. Оқыс оқиға орын алған соң тез арада жедел жәрдем шақырылып, шұғыл түрде ауруханаға жатқызылды. Дәрігерлердің айтуынша науқастың бас сүйек маңдайшасы жарақаттанған. Қазірде науқастың жағдайы ауыр, жансақтау бөлімінде жатыр. Қайғылы оқиғаны заңгер әрі қоғам белсендісі Евгений Яворский байқап әлеуметтік желіге жариялаған. Ер адамның айтуынша сақтандыратын төсеніш жігіт құлаған жерге өте жақын болған көрінеді. Тек бірнеше сантиметр алыста жатқан құрал арқылы оқыс оқиғаны болдырмауға мүмкіндік бар еді дейді ол. Сондықтан заңгер саябақ директорын жазалау керек деп есептейді. Егер сіз жұмысты бақыламасаңыз, қауіпсіздікті қамтамасыз етпесеңіз, не үшін директор боласыз? Жалпы кез келген адам өміріне байланысты аттракцион үлкен жауапкершілікті талап етеді. Ол жауапкершілік әрине бизнес иесіне тиесілі. Басшы барлығын қамтамасыз етіп отыру керек.
Қазір жігіттің туыстары қорғаушымен ақылдасуда, сондықтан ешқандай түсініктеме бергісі келмеді. Оқыс оқиға орын алған саябақ директорының айтуынша, азамат бұл аттракционға тұрақты түрде келіп жүрген көрінеді. Ал бұл жолы оператор оразасын ашып алу үшін үзіле салған, бірақ сол аралықта келушілерге техникаларға жақындамауды ескертіпті. Бірақ жас жігіт билет сатып алмай-ақ өз бетінше альпинизм шыңын бағындыруға бел буған. Әр түрлі жағдай болады, тәртіпке бағынбай қалатын кездер болады. Билет алмай, ол жаңағы оператор келгенше, біраз ұстаумын деген сияқты. Сонымен жаңағы мініп түсіп кететін кездер де болады да негізі. Кейін жаңағы оператор келгеннен кейін барып билетке ақша төлей беретін кездер болады. Енді пайдаланып тұрған жайы ғой енді былай айтқанда оператордың жоқтығы. Бірақ оператор ескертіп кеткен. Кіргізбеңіздер, билет сатылмайын кірмейді ғой ешкім енді. Дұрыс түсінесіз ба? Альпинизм жаттықтырушының айтуынша, жалғыз өрмелеу әуесқойлар үшін қауіпті. Нұсқаушылар қауіпсіздікті қадағалап отыруға жет. Ол өз бағытын өзгертіп, келесі жолаққа өтуі мүмкін. Бәлкім сол кезде бір нәрсені дұрыс істемеген шығар. Саябақ директоры жас жігітке барлық қажетті көмек көрсетілетінін айтады. Ал полицейлер тұтынушылардың өмірі мен денсаулығының қауіпсіздігі талаптарына сай келмейтін қызмет көрсету бабы бойынша қылмыстық іс қозғады. Неліктен оқиға орнында нұсқаушы болмаған және жігіттің аттракционға қалай өз бетімен көтерілгенін жауаптылар анықтап жатыр. Жергілікті әкімдік мамандары тексеруге кірісті. Алайда мамандардың айтуынша, бизнесті тексеруге елімізде жарияланған мораторий үнемі кедергісін келтіреді. Скринингтен өтіп өміріңізді аман алып қалыңыз. Еліміздің бас нейрохирургы қан қысымын реттеп және инсультті алдын алу үшін профилактикалық тексеруден өту маңызды дейді. Сөзінше 40 жастан асқан азаматтар емханаға барып арнайы тексеруден өтуі тиіс. Скрининг өтеді. Скрининг өткенде 40-тан аса адамдар келгенде оларды 3 параметрді өлшейді. Холестеринді өлшейді, сонымен қан қысымын өлшейді. Тағы да мына көздің қысымын өлшейді. Сол 3 параметр, 1-2 параметр жоғары болса, оны уже мамандарға жібереді. Мамандар болғанда ол кардиолог пен невролог. Олар базовый емді жазып береді. Ол емді алу керек. Оны алмас адам инсультке тиеді. Мұндай белгілер болғанда не істеу қажет? Дұрыс тамақтану арқылы инсультті қалай алдын алуға болады? Тағамдарымыз өте майлы. Енді мен айтпаймын оны жемеуге жемей деп, бірақ оны кішкене көру керек. Енді адамның холестерині биік болса, биік болғанда ол 6 миллимольдан қанда жоғары болса, оны кішкене аздау жеу керек. Тұзды 5 граммнан көбірек жеуге болмайды. Неге болмайды? Тұзды тамақ көп жесе, ол суды организм ұстайды да қан қысымын көтере жібереді. Ол да инсультке алып келеді. Сонан кейін мына жидекке көшу керек. Солар. Айта кетейік, инсульт алғандардың 40% өмірімен қош айтысып, 50% мүгедек болып қалатын көрінеді. Мамандар науқастың 10% ғана дертінен толықтай айығатындығын айтады. Сондықтан инсульттен келетін ажалды емдегеннен гөрі алдын алу әлдеқайда оңайырақ. Түркістан облысында 26 жастағы азаматтан сібір жарасы анықталды. Анықталғандай оған 20 келі жылқы еті Тараз қаласынан жіберілген. Ер адам сол күні өзінің досымен бірге ет бөлшектеп кәуап дайындайды. Ал келесі күні отбасы ет асады. Арада 6 күн өткен соң азамат денсаулығы нашарлап, дәрігер көмегіне жүгінген. Сол қолының 4-ші саусағында пайда болды. Қазір оның жағдайы қанағаттанарлық. Инфекциялық ауруханада жатыр. Барлық байланысқан адамдар медициналық бақылауға алынуда. Ер адамның туыстарында ауру белгілері жоқ, бірақ онымен бірге ет бөлшектеуге көмектескен досы ауырып қалған. Ол шипажайға демалуға кеткен, ал ауру белгілері жолда пайда бола бастапты. Санитарлық дәрігерлер оны әйелімен бірге Көкшетауға бағытталған пойыздан түсіріп алған. Біз ақпаратты жедел түрде медициналық ұйымдарға бердік. Ол науқасты инфекциялық стационарға алып кетті. Ол етпен тікелей байланыста болған және оның қолында жара бар. Демек, ет кесу кезінде ол теріге зақым келтіріп жұқтырып алған. Өткен жылы Түркістан облысында сібір жарасын 7 адам жұқтырып, барлығы аурудан айыққан. Мұнда мал асырайтын фермерлер, шаруа қожалықтары өте көп. Жануардың ауырып жатқанын немесе жара жұқтырғанын тексермей анықтау мүмкін емес. Дегенмен сібір жарасы малды сойғанда немесе емдеу кезінде адамға жұғуы мүмкін, ал адамнан адамға жұқпайды.
Сибир жарасы аса қауіпті инфекция, оның белгілері қарапайым суық тиюге және тіпті коронавирусқа ұқсас келеді. Науқастың дене қызуы көтеріліп, басы мен белі ауырып әлсірей бастайды. Жалғыз айырмашылық терінің көрінісі, яғни денеде алдымен дақ пайда болады. Ол ісініп жарылған көпіршіктің орнында жара пайда болады. Ал уақыт өткен сайын қан қою түске боялады. Қазақстанда көп жағдайда сібір жарасының емдеуге болатын тері түріндегі үлгісі анықталады. Ал оның септикалық ішек және өкпе формалары өлімге әкеледі. Алайда ондай жағдайдан вакцинация арқылы қорғануға болады. Сібір жарасына қарсы вакцинаның адамдарға да жануарға да арналған түрі бар. Ал оны салдырғаннан кейін ауруды жұқтыру қаупі сейіледі. Түркістан облысының облыстық клиникалық ауруханасы өңір халқына жоғары сапалы мамандар көмек беретін бірегей медициналық орталық. Нейрохирургия бөлімшесінде жүйке тамырларының орталық және шеткі жүйесі сыр берген азаматтарға, дегенерациялық дерттерге, омыртқа жарақаттарына жоғары дәрежелі дәрігерлер отаның барлық түрін жасайды. Ортопедиялық бөлімшесінде сүйек және буындарға заманауи технологиялар негізінде ота жасалады. Тізе және жамбас буындарына эндопротездерді, өзге де күрделі оталарды жоғары дәрежелі мамандар жасайды. Біздің басты құндылығымыз пациентке сапалы қызмет ету, жоғары жауапкершілікпен бірге жұмыс істеу.